енді сіздер парақшаңыздағы домға қалай қол жеткізуді және өзгертуді білесіздер бірақ қалағаныңыздай html көмегімен парақшаңызды бастай алсаңыз не үшін оны жасауыңыз керек себебі енді сіздер қолданушының кез келген сұранысына іс әрекетіне қарай жауап ала алатын боласыздар сондықтан бұл қасиетті біз оқиға дегенді білдіретін events деп атаймыз дәл осы евенс джаваскриптті веб парақшада ерекше қуатты етеді мысалы сіздер қолданушы батырмаларды басу арқылы интерактивті болатын слайд шоулар жасай аласыздар қолданушы пернетақтаны басу арқылы немесе тінтуді қозғалту арқылы құсты нысанаға алат, ала алатындай кез келген сұрыптағы ойындарды құрай аласыздар форумдар құрып қолданушының енгізгендерін тексерістен өткізе аласыздар қолданушы қанша айналдырса да бітпейтін галереяны да жасауға болады мұның ба бәрі парақшадағы ивенстарды яғни оқиғаларды қадағалау арқылы мүмкін болады қолданушы батырманы басу сияқты қандай да бір әрекет жасайды сол сәтте браузер осы батырманың басылғаны немесе шертілгенін оқиға етіп жазып алады сіздің кодыңызда ивенттарға арналған listener функциясы болған сондықтан браузер осы listener функциясын яғни сіз жауап ретінде қайтуын қалайтын JavaScript-тің бір бөлігін шақырады айтылғанның бәрі мұның қалай жұмыс істейтіні жайлы негізгі түйін және алда сіздерге веб қалай код етіп жазуды көрсететін боламын